12 жасқа толған балаларға арналған. Дәл қазір біз Маңғыстау облыстық көпбейінді балалар ауруханасындамыз. Бүгінгі бағдарлама балалар арасындағы жүрек аурулары. Оның пайда болу себептері, емделу жолдары және алдын алу шараларымен таныстыратын Маңғыстау облыстық денсаулық сақтау басқармасының бас балалар кардиологы Замира Артықбайқызы. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз ба, қош келдіңіз. Қош көрдік. Бірден алғашқы сұраққа көшсем, балалар арасындағы жүрек аурулары жалпы неден болады? Балалар арасында жүрек аурулары жүрек ақауларынан былай жүрек қағысының өзгеруі болады балаларда. Вирусный инфекциядан кейінгі қабынулар болады. Енді мен қазір бұл жерде айта кетейін, балаларда жүрек ақауларын айтайын. Балаларда жүрек ақаулары туа біткен жүрек ақауы, жүре пайда болған жүрек ақауы болып бөлінеді. Туа біткен жүрек ақаулары бұл баланың шешесінің анасының құрсағында жатқанда дамуына байланысты. Сол уақыттағы жүкті әйелдің әртүрлі вирусный инфекциямен ауруының себебінен, гриппен ауырғанының себебінен, қан аздықтарда темір тапшылығы анемиялары болады, басқа да тұқым қуалайтын наследственный аурулары бар. Тиреотоксикозбен жүрген аналарымыз болады. Тағы да тек қана анасы емес, әкесіндегі наследственный аурулар болады. Тағы да әкесінің бойындағы, шешесінің бойындағы вирустардың әсерінен болады. Балалардағы туа пайда болған жүрек ақауларын шақыратын ең басты себептер бұлар вирустар болып келеді. Яғни анасы мен әкесінің денсаулығына байланысты. Сондықтан да қазір бізде осы 21-ші ғасыр дейтіміз қой, қазір заманға сай дамып келе жатырмыз. Әрбір поликлиникада кабинет планирования семьи деген кабинеттер бар. Сол жерге жүктілікті жоспарлаған ана өзінің жолдасымен бірге барып, сол жерден тексерілуден өтіп барып, тексерістен өтіп, сосын барып жоспарлауға болады. Енді тағы бір сұрақ, жалпы елімізде қазіргі таңда енді кездесіп жатқан осы бір 2 жылдықтың ішінде туылғанда ешқандай ақау жоқ. 5-6 айға келгенде дүниеден өткен жағдай болды, иә, біздің елімізде. Ондай жағдайлар болады. Бұл неден болуы мүмкін? Қазіргі енді осы мына пандемияға байланысты ковидтің әсерінен көпшілік балдар шешесі жүктілік кезінде ковидпен ауырады, немесе жүктіліктің алдында ауырған аналардан көпшілік балдар болды бізде. Менің өзімнің практикамда да болды. Туылған кезінде баланың жүрегінде жүректің моторный функциясы төмендеп кетеді, яғни балада дилатациялық кардиомиопатия деген ауру басталады да, жүректің границасының кеңейіп кетуі болады, балада жүрек өсіп кетеді. Оны анада қабылдауында болған педиатрда байқамай қалуы мүмкін. Оны тек қана балада шағым болып, жөтелген жағдайда ғана рентген исследование түсірілген уақытында, немесе УЗИ-ден ғана анықталып тұрды ол жағдайлар. Енді оның бастапқы стадияларында балада ешқандай шағым болмайды. Ол үлкен адам құсап, жас бала, кішкентай бала, жүрегім ауырады, немесе стоны, жаңа ыңқылдау деген болады ғой. Бір жері ауырса үлкен кісілер ыңқылдап, басым ауырып тұр, жүрегім ауырып тұр деген. Ондай жағдайларды бала бізге көрсетпейді, ешқандай клиника болмайды. Емуі жақсы, дене қызуы жақсы, қалыпты, күнделікті қалыпты жағдайда өмір солай продолжается, ал бала чисто случайно ана жүрек өзінің соңғы стадиясына келіп өсіп бастағанда өкпе тканын қысқандықтан балада одышка, көгеру, жөтел басталады. Сол уақытта бала анасы баласының жөтеліне шағымданады, әлсіздігіне шағымданады, емшек алмауына шағымданады. Ол соңғы стадиясында ғана балада
сондай клиника көрінет. Көрінет. Ол уақытта, я, бірнеше бала болды, дилатационный кардиомиопатиямен, жүректің моторный функциясын, фракциясын төмендеп кетуімен біз жоғалтқан балдар болды. Сонда жаңағы сіз айтқан мәліметтерден мен түсініп тұрғаным, жүкті әйел белгілі бір жүктілік кезінде белгілі бір инфекциялық аурулармен ауырған болса, дүниеге сәби әкелгеннен кейін міндетті түрде өз үшін белгілі бір тексерістерін өткізіп тұру керек дейсіз ғой. Медициналық көріктен міндетті түрде өту керек. Себебі бізде дәрігерлердің туа біткен жүрек ақауын, туа біткен жүрек ақауын, жалпы жүректегі өзгерістерді тек қана аускультация, яғни мына стетоскоп арқылы баландағы жүректе шуыл анықталса ғана біз ары қарай тексерілуге жібереміз. УЗИ сердцеға, кардиограммаға жібереміз. Қазіргі таңда критический пороктар болады. Критический пороктар жаңа туған балада құрсақ ішінде остатки фетальной коммуникации деген болады. Ол құрсақ іші қан айналысына қатысқан открытый овальный окно, тағы да открытый баталовый проток деген болады. Сол баталовый проток бала өмірінің үш айына дейін бізде жұмыс жасайды, функционирует. Сол баталовый проток арқылы қан жүріп тұрады бізде. Сол баталовый проток жұмыс жасап тұрған уақытта ана критический пороктарда ешқандай шуыл анықталмайды. Бала үш айына толып, қимыл қозғалыс басталып балада, басталған уақытында баталовый проток жабылып бітеліп бастайды. Себебі ол уже 6 айға дейін дым қалмай бітеліп болу керек зат бізде. Сол баталовый проток бітелген уақытында критикалық пороктарымыз өзінің клиникалық көріністерін көрсетеді. Балада көгеру, емшек емгенде ентігу немесе жөтелдің пайда болуы, емшекті алмауы, дене терісінің ағарып, бозарып кетуі, сол сияқты клиникалық белгілер болады. Бұл белгілерге аналарымыз көпшілік жағдайда көп внимание мән бермей қалады. Өйткені белгілі бір салқын деп ойлауы мүмкін немесе оны тек қана қабылдауға келгенде 3 айында 4 айында ғана педиатр мамандары шоу арқылы анықтап критикалық пороктарды кеш анықтап жатқан жағдайларымызда бізде кездеседі. Енді қазір біздің облыстық балалар ауруханасының қабылдау бөлімінде тұрмыз. Бұл бірінші саты. Бірінші келген, шағыммен келген баланы осы жерде сортировка, талдау жасайды. Кім, қайсы науқас, қай отделениеге жатады, қайсы науқастың жағдайына байланысты стационарлық ем-дом қажет еместігін осы жердегі біздің приемда отырған дәрігеріміз анықтап, солай талдау жасайды. Енді бұдан кейінгі біздің педиатрия бөлімшесінде кардиологиялық науқастарымыз жатады. Соларды таңертеңгі қаралу процесімен таныстырайын сізді. Бізде осы облыстық көпбейінді балалар ауруханасының 4-ші қабатында педиатрия бөлімшесі бар. Осы педиатрия бөлімшемізде 3 кардиологиялық койка бар. Бізде енді бөлімшеде түнгі кезекшіліктен шыққан Сымбат Абайқызы мен Гүлбану Зерікбаевна қазір осы бөлімшедегі балдардың тек қана кардиолог дәрігеріне емес, басқа да мамандар бар бұнда, эндокринолог маманы, нефролог, онколог, гематолог мамандар бар, педиатр мамандарымыз бар. Сол қай дәрігерге қай науқас қарайды, сол балдардың осы қазіргі бөлімшедегі 45 баланың жағдайын, түндегі жағдайын осы кісілер айтатын болады. Бізде бөлімшемізде 5-ші палатада жатқан кардиологиялық науқасымыз туа біткен жүрек ақауымен туғаннан бастап кардиолог маманда есепте тұрады. Жылына 2 рет бұл бала жағдайы бойынша жылына 2 рет кардиолог стационарлық ем-дом қабылдап тұрады. Кейбір жағдайларда болады, баланың жағдайына қарай жоспарлы түрде емделу емес, жедел түрдегі емделуге жіберетін жағдайларымыз болады. Себебі резко ухудшение состояния болады, одышка басталады, шейные вены набухаются, вынужденное положение болады, ол ауыр түрдегі
жүрек ақауы бар, немесе жүрек пересадкасын күтіп отырған балдарымызда ондай жағдайлар болады. Жүрекке су жиналып кететін жағдай болады. Жүректің тоже границасына өсіп кетуі деген жағдайларымыз болады. Ол кезінде жедел түрде стационарлық емге жібереміз. Ал қазір мына баламыз бізде жоспарлы емделу, емдеу қабылдап жатырған баламыз. Антисептик беру. Бұл науқасымыздың келіп түскеніне бүгін екінші тәулік. Кеше келіп түскен күнде бірінші тәулігінде өкпе рентгенографиясын түсірген болатынбыз, жүрек УЗИ-ін жасаған болатынбыз, тағы да электрокардиограммасын, сосын қан талдауларын жасаған болатынбыз. Бүгін қазіргі таңертеңге қан талдауы рентгеннің қорытындысы, жүрек УЗИ-нің қорытындысы, кардиограмманың бәрінің қорытындысы қазіргі таңда қолымызда. Бүгінгі таңдағы баланың бір арнайы папкада тұрады дейсіз ғой. Бәрі кеште дайын болса да, түнде таңда дайын болса да, бұны медбикелеріміз әкеліп баланың ауру тарихына келіп ішіне іліп қояды. Біз таңертеңгі уақытта сағат 8-де жұмысқа келген уақытымызда бізде бәрі қол астымызда тұрады. Баланың жағдайын қараймыз да, кешегі түскен обследованиенің бәрінің қорытындысына қарай бүгінгі ем-домы тағайындалады. Кеше біз жұмыстан кеткеннен кейін бұны кезекші дәрігер өз қарауына алатын болады. Кезекші дәрігерге біздің іштегі кезекші медбикелеріміз баланың жағдайын айтып отыратын болады. Если балада жүрек қағысының жиілеуі, немесе баланың жағдайы балада шағым болған жағдайда, біздегі осы бөлімшеде кезекші дәрігерді шақырып, медбикелеріміз шақырып қаратады. Гүлбанұл, түнде баланың жағдайы қалай болды? Жүрек қағысы қалай болды? Жалпы жағдайы жақсы. Ұйқысы тыныш болды түнде, жақсы ұйықтады. Пульс, ЧД, сатурация бәрі бір қалыпты балада. Қазір тағы да өтетін болады. Көтер ғой. Басың ауырған жоқ па түнде? Қалай ұйықтадың? Түсте неше сағат ұйықтадың? Бір екі сағат. Телефон қараған жоқ па? Ісік бар ма, жоқ па? Баланың аяқ нижний конечностінде периферический отек бар ма, жоқ па? Ісіктер бола ма, болмай ма, оны да қараймыз. Себебі бірінші жүрек жетіспеушілік белгілері баладағы аяқ қолындағы ісіктер болып табылады. Бұл мағлұматты да көрермендеріңіз естеріңізге сақтап қалыңыздар. Аяқта ісік пайда болатын болса, жүректі тексерту керек. Жүректі, иә. Одан былай почканы да тексерту керек болады. Қазір таңертеңгі тағы да тексерілу, баланың сатурациясын қарайтын боламыз, тағы да система артериальное давлениені қараймыз, жүрек қағысын қараймыз, тыныс алуын бәрін осы барлығын бір аппарат қарап береді. Прекраватный монитор деген біздің аппаратымыз бар. Осымен қарайтын боламыз. Яғни барлығы бір аппаратпен өлшенеді. Бір аппаратта көрсетеді. Мынау баланың сатурациясы, насыщенность крови кислородом дейді, ол қандағы кислородтың мөлшерін көрсетеді. Қазір 93 болып тұр. Нормада 99 100% болу керек. Бұл балада 93-92. Енді бұл баланың жүрек ақауы, солай сатурацияның түсуімен жүретін жүрек ақауы балада. Таңертеңгі науқастарды қарау уақытында осы науқас балдарда менен басқа да емдеуші дәрігерлер болады. Бізде кардиологиялық науқастар, олар келген уақытымызда біз кардиограмманы түсіріп, ем-дом жасап бастаймыз, ал басқа да патологиямен жатқан пациенттеріміздің дәрігерлері қарайды. Таңертеңгі уақыт, если жүрек қағысында баяу, жай соғу, брадикардия немесе тахикардия анықталатын болса, ол бізге кардиограмма тағайындайды. Сол уақытта астында біздің кардиограмма кабинетіміз бар. Ауыр халдегі науқастарымызға медбикеміз келіп түсіреді кардиограмманы, ал орташа халдегі пациенттерімізді астына бірінші этажға сол кардиограмма кабинетіне жіберіп, яғни жағдайы жүруге жарамды болатын болса, жарамды пациенттер арнайы бөлімге барады дейсіз, олай болса. Енді мында біз іште жатқан
ауырхалды науқасымыз бар. Сол кісіні бүгін емдеуші дәрігері кардиограммаға тағайындаған болатын. Біз астымызда осы кардиограмма ЭКГ кабинетінің маманы Нұрсұлу апамыз келіп, қазір кардиограмманы түсіріп беріп жатыр бізде. Қазір электрокардиограмма деген жүрек қағысында өзгерістерді анықтап беретін біздегі аппарат. Қазір мында баланың жүрек қағысы. Қанша уақыт түсіріледі жалпы? Бір минутта түсіріледі. Яғни тез арада, иә? Тез арада түсіріледі. Сосын шығарып берген лентасы бойынша, кардиограмма лентасы бойынша. Дәрігерлер емес. Менің өзім осыны расшифровка жасап оқып беремін. Мысалы, біз бұл жерде енді, біз дәрігер емес, біз ғой, сондықтан бізге түсініксіз болуы мүмкін. Бұл жерде мысалы қалай анықтап жүректің, бұл жерде ең бастысы жүректің қағысы, соғысы, иә? Жүрек қағысы, соғысы болады. Балада мысалы туғаннан бастап тексерілмеген балдар болады бізде. Жүректе жүрек қағысының өзгерісі кардиальный жүректің өзінде ақау болатын болса, туа біткен ақау, жүре пайда болған ақау болатын болса, немесе жүректе салқын тыю процестер, миокардит, жүректе су жиналу процестер болады, перикардит. Ол жағдайда да осы кардиограммадан нақты бірінші белгілерін көреміз де, біз ары қарай екінші тағайындауымыз бар. Бұл эхокардиография, яғни УЗИ сердце, жүректің эхокардиографиялық тексерілуіне жібереміз ары қарай пациентті. Ол кезінде бізде нақты балада структуралық жүректің клапандарында немесе перегородкаларда ақау бар ма, жоқ па, жүректе бұлшық етінде воспаление бар ма, жүректің моторный функциясын анықтайды, тамыр, қан тамыр ішіндегі давлениелерді анықтайды. Сонымен бола тағы да жүректің границасын анықтайды. Граница деген жүрек өсіп тұрған жоқ па. Көпшілік жағдайда дилатациялық кардиомиопатия деген болады. Бізде өткенде сол пандемияның уақытында ковидпен ауырған балдарда 2-3 жыл өткеннен кейін барып сол асқынуларды байқап тұрмыз біздер. Яғни ультрадыбыстық зерттеу бұл тереңірек дейсіз ғой? Тереңірек. Бізде жүректің, қазір кардиограммада жүректің өткізушеңдігін қарадық. Жүректің өткізушеңдігінде өзгеріс болатын болса, мысалы, синусовый узелден АВ узелдің арасында өзгеріс болатын болса, значит, жүректің прецердиясында, жүрек алдында өзгеріс бар деген зат. Қандай өзгеріс? Ол воспалительный процесс пе? Немесе туа біткен жүрек ақау ма? Немесе ревматизмнен, артриттен асқыну болып балада пайда болған жүрек ақаулары ма? Соны анықтау үшін уже бізде подозрение. Яғни бірінші осылай түсіріп аламыз. Бірінші түсіріп аламыз. Түсіргенде, если жүректің кардиограммасында қай жерінде өзгеріс болатын болса, ол жүрекшелерді, жүрек қарыншасында бола ма, жүрек алдында бола ма, перегородка де бола ма, оның бәрі осы тісшелер арқылы көрініп тұрады бізге. Яғни жүректе сәлде болса, мысалы, ауырсынуды байқаса, бірден ультрадыбыстық зерттеуге емес, осы кардиограммаға түсу керек екен. Міне, қымбатты көрермен, біз үшін бұл нағыз қажет ақпарат, сондықтан сіздер де біле жүріңіздер. Енді міне жаңағы кардиограмма қараған науқасымызда емдеуші дәрігерінің болжамы бойынша жүрек қағысы бір қалыпты емес деп соны анықтау үшін, нақтылау үшін кардиограмма түсірген болатынбыз. Жүрек қағысында өзгеріс бар бұл балада. Жүрек қағысында өзгерістер кардиальный и экстракардиальный болып екіге бөлінеді. Кардиальный деген жүрек ақауы болса, жүректің туа біткен жүре пайда болған ақау болатын болса, жүректе қабыну болатын болса, клапандарында өзгерістер болатын болса, онда ол кардиальный есептеледі. А экстракардиальный деген ол әртүрлі гормоналдық фонға байланысты организмдегі, сосын баланың нерв жүйке жүйесіне байланысты болады. Одан былай да қазіргі таңда өте жаңағы көп кездесіп тұрған бізде тыныс алу, дыхательный аритмия деген болады. Бұл тыныс алу жолдарында аденоид болатын болса, тыныс алу жолдарында қабыну болса, гайморит болатын болса, балада тыныс алудың қиындауының себебінен осындай дыхательный аритмия болады. Мына балада қазіргі таңда бұл дыхательный аритмия. Енді жансақтау бөлімінде екі науқасқа шақырған болатын. Сізбен бірге барып, науқастарды көрсек.
Бізде реанимация бөлімшесі. Реанимация бөлімшесінде жатқан науқасқа ем-домын жүргізіп жатырған осы отделениенің меңгерушісі Мереке Нұрдәулетович. Ол кісіде облыстық денсаулық сақтау басқармасының бас реаниматолог маманы. Бізде науқас, БЛД мен жатқанда БЛД бронхолевичный дисплазия дейміз. Жүктің ақауы бар, жалпы дамуының ақауы бала 900 граммдық болып тұрсаң. Қазір таңда жағдай ауыр, енді арнайы аппарат келдім алады. Енді бронхолевичный дисплазия мен туылған балдарда көбінен жүрек пен өкпенің ортасындағы артерияда давление жоғары болады. Первичный легочный гипертензия деген болады. Сондықтан бұл кісілер кардиолог маманы шақырып қаратып жатыр. Номер артық байғызы, енді дәл қазір біз реанимация бөлімшесінен шығып тұрмыз ғой. Шыны керек, балалардың жағдайын көріп, жүрегім ауырып тұр. Жасыратын ештеңе жоқ, қымбатты көрермен. Өйткені жаңа туылған сәбилер, және туылғаннан дәл осындай ауруға душар болып тұрған сәбилер. Ендігі сұрақ, бұл балалар жазылып кете ме? Яғни, сауығады ма? Бұл шала туылған сәбилерде болады, бронхолевичный дисплазия деген уақытынан бұрын туылған балдарда. Немесе уақытынан бұрын туылған балдарда өкпе толықтай ашылмай, жетілмей туылады. Сондықтан бронхолевичный дисплазиямен ұзақ емделеді. Бұл 3 ай, 4 айға дейін болады көпшілік жағдайларда. Шала туылу баланың уақытынан бұрын босану, ерте түсік тастау дегеннің бәрі бұл ананың, әкенің бойындағы вирустарға сол жүктілікті жоспарламағанның себебінен болады. Бұдан басқа да ауыр түрдегі жүрек ақауларымен толып жатырған балдар бар. Олар да емделеді әрине. Біздің өзімізде Маңғыстау облысында кардиохирургия, балалар кардиохирургиясы жоқ болғандығы себепті біз ұлттық ғылыми республикалық орталықтарға, яғни Астана қаласына, Алматы қаласына, кеше жақыннан бастап Ақтөбе қаласына баланы республикалық медавиация көмегіне жүгініп транспортировка жасаймыз. Яғни баланы ота жасауға перевод жасаймыз. Сол жерде бала отасын жасатып, бір ай емес көпшілік жағдайларда 10 күн, 20 күн ашық түрдегі ота, жабық түрдегі ота деген болады. Жабық түрінде ерте келеді балдарымыз, ал ашық түрдегі ота жасалса онда реабилитация сәл ұзақтау болады, сондықтан бір айға жақындап қайтып келеді, келіп менің есебімде тұрып, бәрі қаралып, жақсы болып, өзінің қатарына жетіп, өсіп кетіп жатырған қалыпты жағдайға түседі. Бұл қуантатын жағдай. Енді бұл жерде менің тағы да бір айта кететін кеңесім аналарға, жүктілікті жоспарлап отырған аналарға, жүктілікті жоспарлаған ата-анаға, ата-енеге бәріне айтатын кеңесі міндетті түрде кабинет планирования семьи, яғни ананың қанын, әкенің қанын міндетті түрде әртүрлі вирустарға тексеру, тағы да басқа аурулар жоқ па, темір тапшылық анемиясы жоқ па, соның бәрін тексеріп барып, жоспарлаған дұрыс деп ойлаймын. Замира Артықбайқызы, сізге көп-көп рахмет. Уақытыңыздың тығыздығына қарамастан, біз қазір көріп тұрмыз, сіз асығып тұрсыз. Сонда да уақытыңызды бізге бөліп, біздің көрермендер үшін көп деген кеңес бердіңіз бүгінгі бағдарламада. Сондықтан сізге көп-көп рахмет айтамыз. Сауығып кеткен, жақсы болып, қалыпқа түсіп кеткен пациенттеріңіз көп болсын. Сізге де рахмет. Біздің осы дәрігерлердің жүрегінде жүрген жанайғайын халыққа жеткізіп, әрі қарай асқынулардың болмауының алдын алып жатырсыңдар ғой, сіздерге де рахмет жұмыстарыңыз. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарлама мен үшін өте ауыр бағдарлама болды. Өйткені реанимация бөлімінде, жансақтау бөлімінде жатқан сәбилерді көру ол оңай шаруа емес. Егер сіз дәл осындай жағдайға балаңызды жеткізгіңіз келмесе, бүгінгі бағдарламада дәрігер айтқандай, жүктілікті жоспарлап, тек қана ананың емес, әкенің денсаулығын міндетті түрде тексертіп,
дені сау ұрпақ дүниеге әкелуге талпыныңыз, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеңіз.